Бүгін менің туған күніме бірге дайындалайық. Кеттік! Осылай самса істеп бастадым. Құрдастарым келеді бүгін туған күніме. Осылай күшті уйғурский самса істедім. Қараңыздаршы, өте күшті болып шыққан. Одан мен Инстаграмнан көрген осындай мини пиццалар жасадым и заказға балық берді. Қараңыздаршы, күшті, аппетитный болып тұр мынау. Біз енді сыйлықтарға көшейік. Осындай күшті алма салатын маған осындай ваза алып келіпті. Өте күшті екен, маған қатты ұнады. Қараңыздаршы, сіздерге де ұнады ма? Осылай сыйлықтарымды, құдай қаласа, тойда қайтсын деп қабылдап алдым. Ал мынау менің жолдасымның подарок еткен сыйлықтары. Осындай ашылатын, аяқ киім салатын жері бар, мына жақта шкафтары бар, прихожкаға арналған киім ілетін ғой. Қараңыздаршы, өте богатый көрінеді. Біз әйелдерге осындай заттар подарок етсе, қуанамын. Мен өзім лично үйге зат алсам, қуанамын. Осындай стол, стулья алдық. Осылай туған күнім аяқталды. Подарка бұнымен біткен жоқ. Маған тіркеліп кетіңіз.